Манилде Азия тынық мұхиты ынтымақтастығы саммит аяқталды. Игилдіктерден босаған соң Синжар қаңырап қалды. Парижде орын алған теракт артында 28 жасар бельгиялық азамат тұр. Азия тынық мұхит ауданының мемлекеттері сапалы өсу бағытында бір-бірмен тығыз қарым-қатынас орнату керек. Бұл туралы екі күндік АТС саммитінің жабылуында Филиппин президент айтты. Бұл шара Манил қаласында өтіп, оған ауданның 21 мемлекетінен көшбасшылар қатысты. Біздің АТС 2015 командамыз толыққанды экономиканы құрай отырып, жақсы өмір қалыптастырады. Біздер талқылау кезінде техникалық аспектілерге баса назар аударып, бұл сауда-саттықтың қоршаған ортаға және қауымға әсерін ескереміз. Біздің талқылауда біз барлық адамдарды қамқорлығымызға алуға тырысамыз. Азия тынық мұхиты экономикалық ынтымақтастығы халықаралық экономикалық ұйымына Ресей, Жапония, АҚШ, Қытай, Австралия, Канада, Индонезия секілді тағы басқа да мемлекеттер кіреді. Әлем сауда саттығының жартысы оларға тиесілі. Шараға қатысушылар соңғы кездегі экономикалық тұрақсыздық салдарынан ауданның көптеген мемлекеттерінде орын алған әлсіреуді жеңіп, сауда саттық қатынасының әрі қарай дамытуын талқылады. Филиппин президентінің айтуы бойынша, бұл саммитте климаттың өзгеруіне қалай қарау керектігі, сұрапыл апаттың алдын алу жолында қандай істер атқарылу керектігі талқыланды. Сондай-ақ бұл шара 12 мемлекеттің көшбасшыларына, яғни транстынық мұхиттық серіктестіктерге қазан айында құрылғаннан кейін тағы бір кездесіп талқылауға мүмкіндік туды. Еркін сауда-саттық аймақ қатарына АҚШ, Австралия, Оңтүстік Корея, Малайзия, Мексика, Канада және басқа да мемлекеттер кіреді. Транстынық мұхит ұйымының алдындағы ең басты қиыншылық ол жергілікті парламентте келісімшартты бекіту болып табылады. АТС екі жақты келісімшарт жасауға мүмкіндік берді. Соның арқасында Америка Құрама Штаттарының президенті Барак Обама мен Канаданың премьер-министр Джастин Трюдо қоршаған ортаны қорғауда бар күштерін салып, сонымен қатар ислам мемлекетімен күрестің маңыздылығын атап өтті. Парижде орын алған лаңкестік әрекет бүгінгі талқылаудың маңызды тақырыбы болды. 21 елдің көшбасшылары бұл әлемді жаулап алып бара жатырған лаңкестік әрекетпен күресу бүгінгі күннің басты мәселесі деп шешті. Қиратылған және өртенген баспаналар, жер беті қираған қабырғағы бөлшектері шашылып жатыр. Және де мүлдем тұрғындар жоқ. Қала түгел қаңырап тұр. Күрттер әскері басып кірген Ирактың Синжар қаласы бүгінде осында үйде. Ислам мемлекетінің солтүстік бағытында орналасқан бұл мекен олар өткен аптада босатқан болатын. Синжар өткен жылдың тамыз айынан бер игилдіктердің бақылауында болатын. Бұл жерде көптеген изиттердің қауымдастығы мекен еткен еді. Басқыншылық кезінде олар тек радикалды исламдықтардан емес, сонымен қатар жергілікті суниттерден де кемсітушілікпен қуғынға ұшырады. Ендігі кезекте изиттер қайта оралып босап қалған үйлерден заттарын жинап алуда. Бұл кек емес. Араб суниттер біздің жиған тергенімізді алып кетті. Енді біз олардың жиған тергенін алудамыз. Олар бізден кетіп игилдіктермен серіктес болып отыр. Олар енді ешқашан қайтып келмейді. Игилдіктерге көмектескендері үшін енді ешқашан Синжарға қайта оралмайды. Себебі олар серіктестік болғандары үшін жазаланатын болады. Игилдіктердің шабуылшы жасамас бұрын 200-ге жуық тұрғыны болатын. Соның ішінде олардың дені күрттер, араб, сүниттер мен шейттер. Енді міне қала қаңырап тұр. Алайда үйлерді әлі де адамдардың күні кеше тастап кеткен айдан анық болып отыр. Себебі үйлерде желінбей қалған тағамдар, үстел үстінде жерге төселген төсекшелер жатыр. Мен бұл жерге келгенімде қатты таңғалдым. Синжар бұрынғылай күркіреп тұрды, ал қазіргі жағдай айғандай. Енді тек одан қалдықтар ғана қалған. Бұл жер тіпті Кабанадан да нашар кейіпте. Қалада ислам мемлекеті жасаған сұмдықтардың іздерін көруге болады. Өткен аптада Синжар маңында террористердің қолымен өлтірілген изиттік 70 әйелдің жаппай жерленген орны табылған болатын. Бөлімше командирінің сөзінше, игилдік әскерлер жас қыздар мен әйел адамдарды жыныстық құлдыққа алып кетуде. 5000-ға жуығы өлтірілді, және де 5000-ға жуығы тұтқынға алынды. Біздің әйел адамдарды олар базарда құлдыққа жануарлар секілді сатуда. Синжарды жаулап алғаннан кейін күрттер игилдіктердің Ирак пен Сирия арасындағы арақатынасын ажырата түсті. Алайда изиттер бұл жерге оралуға асығар емес. Олар тек егер игилдіктерге қарсы жақсы қорғау болса ғана елдеріне оралатын айтуда. Парижде орын алған терактіге Мароккодан шыққан бельгиялық азамат Абделхамид Абаут кінәлі болып шықты. Бұл туралы Францияның ішкі істер министрлігінің басшысы Бернар Казнев мәлім етті. 28 жасар террорист Сен-Дениде болған операция кезінде қолға түсті. ДНК қорытындысы қаза болған жанкештінің денесі Абаудыға тиесілі екені анықтады. Абделхамид Абаут болған шабуылдарда басты рөлдердің бірін атқарғандығы белгілі болды. Тергеу амалдары кезінде нақты осы адамның теракті жасағаны белгілі болып отыр.
Абаут Брюссельдік Маленбек ауданында тұрған. Ол 2013 жылы ислам мемлекетімен Сирияға соғысқан еді. Сол жерде ол европалық жастар баздарды Европа елдерін теракт жасауға дайындағаны белгілі болды. 2015 жылы бельгиялық сот оны 20 жылға игелдіктерге сарбаздар дайындаған үшін сотталған болатын. Абауд да басқа да терроризмге қатысы бар деп күмәндануда. 2015 жылдың көктемінен бері орын алған француз арнай жасақтармен 6 терактын алдын алған болса, соның ішінде 4-еуіне қатысы бары анық болып шықты. Терактен кейін өздеріне енді келе бастаған тұрғындар төрге омалдардың қорытындысына дән риза болуда. Бұл өте жағымды жаңалық. Мен игелдіктерге қарсы жасап жатқан амалдардың барлығын құптаймын. Париждегі қарулы шабуылдарға қатысы бар деген күдікпен Бельгияда бірнеше адам ұсталған. 13 қараша Франция астанасында болған террорлық шабуылдар салдарынан соңғы деректер бойынша 130 адам қаза тауып, 350-ден аса адам жараланған.